көз түйіге біріміз сенсек, біріміз сенбейміз. Алайда адамдар денсаулығы нашарлап, тіпті ажал құшуда. Жалпы көз түйу деген бар ма? Одан қалай сақтануымыз керек? Мінеке құрметті телекөрермен, бүгін осы сұрақтарға жауап іздейміз. Олай болса, студияға шақырылған қонақтармен таныстырып өтсек, дінтанушы Жомарт Кершеев және әнші Мұхтар Ханзада студиямызға қош келдіңіздер. Қош көрдік. Енді тақырып кімді болсын бейжай қалдырмайды. Алдымен Жомарт мырза, өзіңізден бастайық. Жалпы көз түйу деген бар ма? Рас па ол нәрсе? Жалпы қоғамда, қай қоғам болмасын, біздің Қазақстан ғана емес, бүкіл әлемде адамдар көз түюге байланысты екі түрлі пікірде болуы мүмкін. Біреулер мүлдем жоққа шығарады, көз тимейді. Біреулер көз тиеді деп айтады. Жалпы негізінде анықталған шариғатымызда негізі бар, егер адамдардың теориясы болса, ол қоғамның ішіне бекиді. Бізден көз тию мәселесі бекіген, бүкіл әлем бойынша бекіген. Демек, бұл олардың теориясы бойынша емес, шариғатымыз бойынша нақты пайғамбарымыздың хадистерімен келген мәселе, көз тию бар. Көз тию ол жаңағы медицина немесе басқа бір ғылым оны анықтай алмайтын, бұл рухани мәселе. Сол рухани мәселе болғандықтан халықтардың арасында жаңа тартыс жүріп жатады. Тобықтай сөздің түйіні көз тию бар, оның жаңағы қорғану мәселелері де бар. Оның жаңағы сақтану және де емделу мәселелері де бар. Кей адам мәселен ол жоқ шығар деп қорықпай жүруі мүмкін ғой мысалы, иә? Енді Мұхтар, өзіңіз жалпы сенетіндердің қатарындасыз ба, осыған сенбейтіндердің қатарындасыз ба? Көз тию деген енді ертеректе келе жатқан дүние ғой бұл. Кішкентайымыз өсіп келе жатқаннан кейін. Кішкентайымыз естіп келе жатырмыз, көзбен көріп келе жатырмыз. Сахналарда жүрген кезде, жаңағындай концерттерде жүргендер кезде әртүрлі жағдайлар болып жатады. Көз деген жалпы бар нәрсе ғой. Бұның енді өз көзіңізбен көргеннен кейін айтып тұрсыз ба? Иә, өз көзіңізбен көргеннен кейін, иә. Сахнада жаңағы айтып өтерміз қазір тағы да. Иә, жақсы. Жомарт мырза, бұны дертке балауға бола ма? Бұл дерт па кәдімгі, әлде бір жеңіл қарай салатын дүние ма? Екі жақтың да мәселесін қарау керек. Қазір көз тиген адамның мәселесін алып қарайтын болсақ, онда ол шынымен де дерт. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлямның хадисіне назар салсақ, ол жерде пайғамбарымыз айтады, көз түйені қазанға, адамды қабірге түсіреді. Түсіңіз ба? Қабірге түсуіне себеп болатын нәрселер ол жаңағы бірі осы көз. Бұл көз тию деген мәселе бүкіл организмді қозғайды. Керек десеңіз, қазіргі шығып жатқан мысалға бізде рак аурулары өте көбейіп кетті мысалға. Оның әртүрлі жағдаймен рактың жағында себептерін айтып жатады, бірақ бірде бір жағдайында осы көз тию мәселесі қозғалмайды. Негізінде бұл деген дерт үлкен. Адамның ішкі организмдер тіпті бүйректі, бауырды, жүректі түгелдей отырғызып сайтындай деңгейі бар бұл көздің. Істен шығаратындай деңгейі бар көздің. Сондықтан бұл көзден сақтану керек, қорғану керек, жаңағы бұған бейжай қарауға болмайды. Бұл көз деген адамға қатысты мәселе. Ал енді көзі өткен адам ше? Мәселен, жаңағы менің көзімнің жаңағы өткір адам болатын болсам, жаңағы көзім бір кісіге өтті, оның бойында дерт бар дейік. Менде қандай дерт бар десек, бұл көздің мәселесі ғалымдарымыз шариғатымызда. Көз негізінде қызғанышпен байланысты дейді. Көз көре алмаушылықпен байланысты дейді. Сондықтан көзі өткір адамның өзінде бір дерт тұр. Жұртты көре алмау, жұртты қызғану деген, көрдіңіз ба? Бұда да дерт бар. Бұл ол дертінен жағында емделмейінше, бұл жұртқа көзі өтуінен, бір жұртқа зиян беруінен арыла алмайды. Ал әлгі адамға көз өткеннен кейін, ол да жаңа пайғамбарымыз үйреткен жаңа шараларды қолданбайынша, сақтану шараларын, көз тигеннен кейін емделу шараларын қолданбаса, ол да ол дертінен айыға алмайды. Демек, екеуінде де дерт бар екен. Дерт бар. Жомарт мырза, мәселен жаңа айтып кеттіңіз ғой, пайғамбар саллаллаху алейхи уәссәлам көз адамды қабірге, түйені қазанға салады деп айтқан. Нақты хадис бар, иә? Сонда енді келесі қойылатын сұрақ, айналамызда себепсіз көз жұмып кеткен жаңағы бұл дүниемен қош айтысқан жандар өте көп, иә? Таңертең мысалы оянбай қалады, бір дем арасында сүт пісірім уақытта өліп кетеді дегендей. Бір осындай белгісіз өлімдерге де сол көз тию себеп болып жатыр деп айта аламыз ғой, иә? Демек, көз тию, иә, өлімге апаратын себептердің біразы бар. Жалпы Аллах тағала ажалды бір себеппен байлап қойған. Аллах тағала адамдар тіл тигізіп жібермес үшін негізінде. Ал жаңағы тікелей ешбір себеп адамның өліміне, бүкіл себептер жиналса да, адамның уақыты келмейінше ол дүниеден қош айтыса алмайды. Бүкіл себеп жиналса да. Сондықтан жаңағындай азғантай уақыттың ішінде дүние салып келіп жатса, бұл бір себебі ғана көз тию. Түсіңіз ба? Бірақ ол сол көз тиюмен жаңа адамның ажалы бірге кеп тұр. Түсіңіз ба? Егер екеуі де бірдей сәтте келсе,
Onda adam dünyadan ötüp кеткен болса, biz onu айтуубуз мүмкүн, көз тийди, немесе оган жаңагы көлүк апаты себеп болду, немесе бир ауру дерт себеп болду деген секилди. Пайгамбарыбыздын айтып турган хадисинин өзүндө назик түс бар, чыгарыбыз керек ошол жерде. Эгер де тагдырдан озатын бир нерсе болса еди деп тур. Тагдырдан озады деген сөз айтпады. Эгер тагдырдан озатын бир нерсе болса еди, ол көз болар еді деп. Демек, жаңагы өлүмгө апаратын себептердин ичиндеги эң көбү осы көз тийүү болот. Және пайғамбарымыздың тағы бір хадисі бұны қуаттайды. Менің үмметімнің басым көпшілігі деген. Аксар уммати деген сөз келген. Үмметімнің басым көпшілігі көз тиюден дүние салады деген. Бұл жерде көз тигеннен өліп кетті деген мәселе емес. Өлімге, өлімінің болуына себеп болған ең көп нәрсе осы көз тию болады. Көз тию. Демек, бұл пайғамбар бізге ескертіп қойды. Ескертіп қойған нәрсені алдын алуымыз керек болады. Яғни көз тиюдің өзі адамның тағдырында жазылған болып тұр ғой, сонда. Жаңа өзіңіз айтқан, өлімге себеп болып тұр ғой енді. Мынау тағдырда жазылған деген мәселе, иә, әлбетте біздің өмірімізде орын алатын нәрсенің бәрі ол Аллаһ Тағаланың қасында негізгі кітапта жазулы ғой. Негізгі кітапта жазулы. Ал бірақ Аллаһ Тағала жақсылықты да жамандықты да бөгемейді. Бұл тағдыр мәселесі кішкене нәзіктеу және басқа тереңірек тақырыптар. Көз тию біздің өзіміздің себебімізден, да, негізінде сақтанбадық. Жаңағы қазір енді себептерін айтып өтеміз, одан қорғану жолдарын сол жерде тереңірек тоқталуға тырысамыз. Біз егер сақтанбасақ, онда өз өзімізге зиян жасап алған адамдардан боламыз. Ал енді осы жерде Алла Тағаланың тағдырын кінәлауға бола ма? Болмайды. Неге? Өйткені біз өзіміз ғой. Алла Тағала бөгемейді. Біз жаңағындай көз тиюге дейін өзімізге апаратындай жағдайлардың бәрін жасай берсек, Алла Тағала бөгемейді. Өйткені өмірді шынайы қылған да Алла Тағала. Мысалы, қыстың күні дейік та, бір футболмен дейікші, жаңағы далаға шығып кетсек. Сөйтіп бізге суық тимейді деп жүре берсек, әлбетте суық тымау тиіп ертеңізді ешкімге ренжи алмаймыз. Солай ғой. Енді Мұхтар, жалпы өздеріңіз енді әнші болғандықтан, енді әншілер бар, актерлар бар, қазір блогерлер де елдің алдына көп шығатын болды. Енді өзіміз журналист болып та елдің алдына шығамыз дегендей ғой. Осы елдің алдына шыққанда осы көз мәселесі, сөз мәселесі сізді алаңдата ма? Жалпы ойланасыз ба? Қалай шығасыз жалпы елдің алдына? Енді бұл көз мәселесі, бұл қазір мына сұрақтар тыңдап отырмын, ұстазымызда көз мәселесі көп әңгімелер айтылып жатыр да. Қарап тұрсақ, бұл сұрақтардың көбісі түпкі мағынасы былай болатын сияқты да. Мен түсінгенім. Мен де сахнада жүреміз, мысалы айттым ғой жаңа, сахнада мен өзімде болған. Концертте өлең айтып тұрған кезде шапанымның түймесі үзіліп ұшып кеткен, қап-қара түймесі. Соның түймесін таппай қалдым бірақ. Сонда жағдай болады. Мысалы, бір үлкен әншілердің өзі сахнаның жаңағы соңында пердесі жабылған кезде құлап, жаңағыдай ұшықтап, тұрғызып, укол салып деген сияқты ситуациялар көп болды, ондай жағдайлар. Көзбен көрдім бір екі рет. Ондай жағдайлар қарап тұрсақ, бұның түбі негізі көз тию деген мәселесі негізі бұл әкемнің өзінің әңгімелерінде, үйдегі әрқашан үйде отырған кезде сұхбат қылып отырамыз ғой. Әкеміздің, атамыздың әңгімелерінде көз тию мәселесі мынандай болуы мүмкін да. Біз осылай естіп өскенбіз ғой кішкентайымыздан. Адам дәретсіз жүрсе, намазы дұрыс, намаз оқымаса, дәретсіз жүрсе, намаз оқымаса, амалы дұрыс болмаса, жүрген жүрісі, сөйлеу сөзі болмаса, мына көзден зұлмат деген нәрсе бар да. Көзбен де, тілмен де адамның сөзі өткір болып, бұл негізі көз деген адамды өлтіріп жібереді. Мына адамның жаңағы зияны өте сөзі де, көзі де өткір болады екен. Ең адамдардікі өте өткір болады екен. Енді бұдан қалай құтылуы керек? Енді біздер егер дәретпен жүрсек, таза жүрсек, үнемі зікір салып таза, бойымызды таза ұстасақ, жан дүниемізді тазалайтын болсақ, біздің көзімізден мейірімділік, рахымдылық төгіледі. Сөзіңізден мейірімділік, рахымдылық төгіледі. Ондай адам біреуге көз етпейді, басқалардың көзі оған өтпейді. Сөз ба? Осындай мәселе бұл қалыптастырады дейсіз. Бұл иммунитетті орыс айтады ғой, мына адамның аурасы күшті екен дейді ғой. Сол сияқты осындай аураны біз тазарту үшін бізде рухани ұстаз болу керек. Түсіндіңіз ба? Соның жаңағы тәрбиесін алып отыру керек. Мысалы, осы амалдар, өзінің вазипаларын орындау керек. Көптеген амалдарды көбейту керек. Намазымызды түнгі тахаджуд деген намаздар бар. Жақсы амалдарды. Дәреттен кейін дәрет шүкір дейтін намаздар бар. Осындай амалдарды көбейтетін болсақ, бізде қорған көбейе береді. Осылай ғана қорғалана аламыз. Біреуге зиян тигізе алмаймыз. Ата бабаларымыз айтады ғой, жаңағы айтып жүрсе ғой.
елдің алды болма көз тиеді, арты болма сөз тиеді деп. Сіз енді ортасыз болып жүрсіз ба? Ортасыз болып жүрген жақсырақ та. Өйткені мына балдарға да көбінесе айтамын, жаңа жолдас балдарда жаңа өнерде жүрген, машинам соғып алдым, осында жағдай болып қалды, бірдеңе болып қалды. Мен айтамын, садақаларын беріп жүрсеңдерші. Атама бәрін садақамен айтып қойды ғой. Басына келген пәлекетті қайтарады. Ол да садақаны әйтеуір адамға да бере беруге болмайды, өйткені олардың жаңағы тұтынушысы көбейіп кетеді да. Садақа алатын адамдардың несін көбейтіп алуға да болмайды. Садақаның өзі құны есептеледі негізі. Сол есептеп берген садақаны берген адамның өзіне қараңдар дейді. Мен әкем өзі айтып отырады. Садақа бересің ба, ол адамға қара, саған дұға жасай ма? Сен үшін дұға жасайтын адамға бер садақаны. Енді айтады. Сондай адамға көмектес деген сияқты. Сауап үшін деп берсе. Енді ол сізге дұға жасалғаннан кейін, сізге әрбір дұғада үлкен бір қорған тұр ғой. Сондай көзден үлкен бір аман алып жүру үшін. Жақсы, Алла разы болсын. Дұғалар көп керек сияқты. Алла разы болсын, Жомарт мырза. Жалпы осы бағдарламаға дайындалу барысында біраз мақалаларды оқып едім. Сонда мынандай бір-екі оқиғаны оқып қалдым. Бір кісі көршісінің үйіне келіп, кірген бойда жайылып жүрген қойларын көреді. Мына қой не деген керемет деп, үйіне кіріп шыққаннан кейін жаңа қойлардың бәрі қырылып қалған дейді. Немесе бір кісі досының жаңа бұлшық еттеріне таң қалып, не деген мынау керемет, терің қандай әдемі, бұлшық еттерің қандай әдемі деген сөзді айтып, аузы жимай тұрып, жаңағы жігіт топ етіп жерге құлаған дейді. Осындай оқиғалар рас па жалпы? Әлбетте. Көзі өткір адам бола ма деген мәселенің аясына келетін секілді. Иә, көзі бірден өткір адамдар бар. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сүннетіне қарайтын болсақ, көзі өткір адамдарды қамап ұстау тіпті тапсырылған. Кешегі одан кейінгі халифалардың өміріне қарайтын болсақ, ол кісілер мүлдем қатты қараған, қоғамға зиянды адамдар, жаңағы көзі өткір адамдар мысалға. Олар ішіндегі мәселелер, енді оны жаңағы ғалымдар тарқатып, біреуі хасат, жаңағы қызғаныштан, біреуі көре алмаушылықтан деп жатырмыз, ол ғалымдардың арасындағы талқыланып жатқан мәселелер. Жалпы көзі өткір адам бар. Енді сізге өзімнің өмір сүрген ауылымдан мысал келтіретін болсам, ондай кісі бар еді. Мәселен, мен бала күнімде жаңағы ойын баласымыз, мектептеміз жүрген уақытымызда бізде жасы үлкен қария кісі болатын. Ол кісі бір көшемен жүріп өтсе, ол кісі жүріп өткен көшеден егер сол күні біреу ауыратын болса, біреудің малы қиналып жататын болса, мысалға не өліп қалатын болса, бірден білетін, мына көшемен сол кісі жүріп өткен еді бағана. Сол кісінің көзі тиген еді. Мәселен, жаңағы бір үлкен жылқы мініп кетіп бара жатқан кезі болған. Жылқы мініп жаңағы үстінде отыр ғой, енді қарасаң сол жылқы қарап, пах шіркін, мына жылқың қандай керемет деді. Еш нәрсе басқа айтпады сөзді, сол жерде жылқы құлады. Ойлаңыз. Сонда бұл көзі бірден өтетін жаңағы адамдардың жаңа болатындығы, ол пайғамбар сүннетінде де тұр. Жалпы мына осындай оқиғалардың бәрі хақ. Енді бұндай кісілер өздерінің көзі өткір екенін біледі, бірақ адам ғой, енді адам ұмытшақ қой, еңсәнбіз ғой. Алла тағала Құранда бізді еңсән деді, ұмытшақпыз да. Сол ұмытқаннан кейін ол жаңағындай соңынан қазақтың айтатын жаңағы бәрекалла, арабтың сөзі бәрекелді болып кетті ғой, сол бәрекелдісін айтпайды да. Қазақ бәрекелдісі арабтың бәрекалла сөзі. Ап бәрекелді деп қойса болды ғой. Иә, бір сондай өзіңіздің көзіңіз өтетінін білсеңіз, немесе тіпті көзіңіз өтпейді деп ойласаңыз да, біреуге тамсанып қарадыңыз ба, сұқтанып қарадыңыз ба, әйтеуір бір қызығушылық болды ма, біз онда білейік, мына көрермендер көріп отыр ғой, біреудің баласына қызығып қарауымыз мүмкін, біреудің затына қызығып қарауымыз мүмкін. Машалла, бәрекалла сөзін айтайық. Қазақтың сол жағы бәрекелдісі. Әп бәрекелді, мынау қандай керемет нәрсе десеңіз болды. Пайғамбарымыздың сөзінде тұр, кімде кім мәшалланы айтса, бәрекалланы айтатын болса, оның көзі өтпейді. Қанша көзі өткір адам болса да, таңғалған нәрсесіне соны айту керек еді. Енді ол кісілер жаңағындай сөздерді ұмытып кеткен сәтінде, қайта-қайта жаңағы адамдарға зияны болғаннан кейін, өзінің терісін қалған үлкен жаңағы тымағы болатын ол кісінің. Сол тымағын үйінің кіре берісіне іліп қояды. Терісінген тымағы, терісінген ғой оның. Сол тымақты келіп адамдар жағы кесіп алып кетеді. Мысалы баласы ауырып қалуы мүмкін, сол кісі жүріп өткеннен кейін, үйіне келіп кеткеннен кейін тымағын кесіп алып кетеді. Сол тымақты кесіп алған жерін суға салып, бір жаңа бір тегене суға салады. Сосын соның біраз тері суға тарағаннан кейін баланы немесе жаңа адамды немесе жаңа малды үстіне құйып жуындырады бастан аяқ. Бұл пайғамбарымыздың тағы да сүннеті, емделудің жолы. Көз тию зұлмат деген жыннан тұрады ғой, иә. Ол жаңағы ғалымдарымыздың жынмен үлкен байланысты ғой. Сіздің сөзіңіздің жаны бар және хақ сөз. Көз тиюді жынмен байланыстыратын ғалымдарымыз. Жаңа айтып тұр ғой, жаңа таза болмаса бойы. Көзден, тілден кеткен зұлмат
Сол жын ғой сол. Ана адамның бойына кіріп алады да, я бүйрегін ауыртады, я жүрегін ауыртады, я бір жерін құлатады. Жалпы бізге жаңағы жеткен уахимен қарайтын болса, яғни Құран хадиспен қарайтын болса, жын екендігі нақты келмеді, бірақ ғалымдардың іштихатында ол бар. Ол жаңа ғалымдарымыз енді ол кісілерді ойдан сөйлемеді ғой. Барлық нәрсені зерттей келе жын мәселесін, сиқырды, күстіюді жыннан болады деп сөйлеген бірнеше топ ғалымдардан болды. Сонда қараңыздар, мен бір нәрсеге таң қалып отырғаным, көз адамға тиеді деген мәселені көтеріп отырмыз, бірақ сіз жаңа айттыңыз, жылқының көзі құлақ болды деп. Сонда малға да тиетін болып тұр ма сонда? Көлікке де тие ма сонда? Көлікке де тиеді, затқа да тиеді, күл нәрсеге. Көз тек қана адамға емес. Тек қана адамға емес, бүкіл затқа да, жаңа көлігіңізге де болсын, атыңызға болсын. Пайғамбарымыз хадисіне оны айтып қойды ғой. Көз тию түйені қазанға түсіреді. Көрдіңіз бе? Ал адамды қабірге түсіреді деді. Бұл жерде түйені қазанға бірінші айтты. Демек, заттарға да көз тиетіндігі хақ бұл хадисте. Көз тиюден қорғайтын дұғаны мойнына тағып жүрсе қорғай ма деп бірінші сұрақ түсті. Мінекей, енді осы жайда осы сұрақтарға әкем мынандай нәрсе айтады. Біз тек қана тілмен ғана айтып аяттарды оқып қоя саламыз да, ол әсер етпейді адамға. Ол сөзді айту үшін жан дүниесі таза болу керек. Ол өйткені ол әрбір сөз шыққан сөз біздің бойымызбен байланысу керек. Лайықты болу керек қой. Лайықты болу керек. Адам соған лайық. Сол лайықты болғаннан кейін барып сен ол нәрсені қорғай аласың. Мысалы айтады ғой, кешке жататын кезде айтады, дұғаларыңды оқып алыңдар да, жатып алып зікір салып жат дейді. Аллах, Аллах, Аллах деп зікір салып жатып ұйықтап қал, жүрегің таң атқанша зікір соғып шығады дейді. Сондай сияқты қорған болу, жан дүниенің тазалану, сол үлкен осыған сияқты сол ол мәселе. Бұған жағы толықтырып кетсек, мынандай мәселе, арнайы бір дұға сөздерін немесе аяттарды, иә, мысалы бір кісілер Фатиханы, бір кісілер аятул курсыны жазып, жаңағы мойнына тағып қойып жатады, немесе баласы бесікте болса бесігіне тағып қойып жатады. Негізі бұл мәселеде шариғатымыз нақты кесімді үкімін айтқан, бұл нәрсе болмайды. Баланы қалай сақтаймыз сонда? Тұмар болмайды. Тұмар болмайды. Тұмарыңыз болмайды, немесе көз тиюдің кейбір жаңағы көздің бейнесі салынған жаңағы неше түрлі нәрселер бар ғой, сондай шығарып жатады. Оның бәрі керек емес. Көз моншақтар бар. Көз моншақтар бар, немесе жаңағы қызыл нәрсемізді жаңағындай бір байлап қою бар көз немесе, немесе маңдайына қап қара қып күйе жағып қою бар. Жалпы бұл нәрселердің барлығы артық нәрселер. Аллах тағаланың кітабы тұрған кезде біз басқа ешбір нәрсеге мұқтаж емеспіз. Пайғамбарымыз оны түсіндіріп кетті. Жибриил де келіп пайғамбарымызға тіпті көз тиюдің дұғасын үйретіп те кеткен. Сол дұғаларды енді баламыз оқи алмайды, қалай істейміз деген кезде оның жауабы айқын. Өзіңіз әкесі, анасы ретінде күнделікті кешке балаңызды жаңағы аятул курсыңызды, Фатиха сүресін, Ихлас, Фалах, Нас сүрелерін оқып, үштен оқып әрқайсысын. Сосын үрлеп дем салып қоясыз, балаңыздың қол жететін жеріңіздің бәрін, денесін сипап шығасыз. Бізге де пайғамбарымыз өзімізге үйретіп қойды. Күнде кешке жақын ұйықтар алдында Ихлас, Фалах, Насты үштен оқып, қолың жететін жердің бәрін сипап шықсаң, көзде жаңағы біреудің сөзі бола ма, басқа жаңағы бізде енді бүгінгі қоғам тілімен айтатын болсақ, жаман бір энергия деп жатады ғой. Сондай нәрсеңіздің бәрі бола ма, оның бәрін Аллах тағала жеткілікті болады. Ал жаңағы бауырымыздың айтқан мәселесіне келетін болсақ, бұған лайықты адам болу керек деген мәселе. Аллах тағала егер тек қана сондай болған болса, жаңағы шынымен де бұл сөздің жаны болған болса, Аллах тағала мынандай бір аятын бізге жолдамайтын еді. Біз ахозна бил басаи ва дарраи лаалляхум йатадарраун, біздер адам баласын жаңағындай үлкен зиянмен де жаңағы қиыншылықпен де осындай проблемалармен шап беріп қолға алдық. Жаңағы көздің тиюі бұл проблема негізі бізде. Жаңағы дұғамызды оқымадық, бауырымыз айтқандай басқа нәрселер жасамадық. Таза жүрмедік. Таза жүрмедік. Проблема өзіміз жасап алдық, немесе бүгінгі әлеуметтік желілерде суреттерімізді жариялай бердік қайта-қайта, баламыздың да суретін, оны сурет жариялаған тағы да әдемілік тұрып жариялаймыз оны, мысалға көз тий маған дегенге шақырып тұр ғой өзі. Сонда осы нәрсенің бәрін проблема келді басына дейді, біздің рұқсатымызбен деп тұр. Мәселе көз тиюдің өзі Алланың ғана рұқсатымен болады, осын түсінейік. Көзі өткір адам қанша болса да, ол адамға қарап, сұқтанып қарап, тіп сөзін айтпаса да, Алланың рұқсаты болмаса еш нәрсе болмайды. Көктер мен жерде тек Алланың рұқсатымен ғана болады. Мәселе не? Енді не істеуіміз керек деген, лағаллахум ятадарраун, мүмкін сол проблемада тұрған адам жалбарынар Аллаға. Бүгінгі қоғам, иә, дұға жасау. Бүгінгі қоғамда көп барлығымыз бір проблема келген кезде ғана жалбарынамыз ғой. Оның ішінде жаңағы көз тиген кезде оны
bilmey qalıp, sebeplerin bilmey qalıp, onun jağı köstegen kezdegi qanday bir belgilerin bilmey qalıp, jağı duğamızı jasamay ötip ketemiz. Basqa bir problemalar duğa jasap jüremiz, biraq kündelikti biz İhlas Falah nasıl oqmaymız. Nege? Ütkeni bizge bir köstemeyitin adam sekildi jüremiz de. Qazaqtıñ danalıq pen istegen biz Kenges Ökümeti kezine eki urpaq biz dinden biraz ajırap qaldıq, tipti özimizdiñ dinmen singen dästürimizden ajırap qaldıq. Ne üçin jasalatın da bilmedik. Mäselen keşegi atalarımız tabaldırıqqa turma dedi, ne üçin turmaytınımızı tüsündirmey ketti. Sol sekildi kızıldı taqtı, ne üçin taqtı атынын түшүнбөй кеттик. А сол секилде жагы өкүнүн жагы неси бар го жагы кавырсын. Оны сону жагындай такты не үчүн тагатынын түшүнбөдүк. Бирок онун баарында даналык жатыр. Не десеңиз, өкүнү таккан себеби өкү немен коректенет? Өкү жылан менен, шаян менен. Сол жагы бүкүл шагатын адамга зыянды нерселер жоламасын деген максатта өкүнү бесикке жоламасын деп, э? Бесикке жоламасын деп так койду. Энди караңыз, одан кийин кызылды таккан себеби кызыл карантиндин белгиси. Kanday da bir üyde, keşegi oba men aurama, basqa da bir juqpalı dertlermen aurıp jatsa, tipti keşegi uaqtta Abaydın balasının özü ökpenin dertinen ketken joq pa? Ökpe dertinin özinden osınday juqpalı emin əbil tappagan bir auru bolsa, kiyiz üydin sırtına kızıl taqıp koygan. Kirip kele jatkan adam kızıldı köretti, bul üyde bir juqpalı dert bar, kirme ziyandan. Ziyandan korkuyor, bir bağırın ziyandan korkuyor, gördünüz mü? Al jağınday, ayetlerde jazıp, ilp koyuları problema yok. Eğer bir Kur'an turgan yer, ol berekeli. Bırak da, osı nerse saxtaydı dep senu, jağı biraz adamın... Ol tili jok koy degen mi, kişkentay balam? Түшүндүм. Сол үчүн пайгамбарыбыз үйрөткөн, ғалымдарыбыз үйрөткөн, біз пайгамбарыбыздан асқан идеал және пайгамбарыбыздан асқан адам ұста жоқ қой. Сондықтан ол кісінің тәлімін дұрыс алып үйренсек, біздің бабаларымызға негізі дұрыс алып үйренген, сол дұғаны оқып, дем салып қойсақ, баламызға жеткілікті болады да негізі. Жақсы, кете береді. Жақсы, рахмет, Мұхтар. Мәселен, әлеуметтік желі деп жатыр ғой жаңа. Қазір әлеуметтік желіге шында да өзі жұпыны тұрғанмен, бір анау қымбат жерлерде жүргісі кеп салатын суреттер, сосын бір қымбат көліктің жанында тұрып салатын суреттер көбейіп кетті. Осында осылар арқылы біз өзге адамның қызғанышын оятпаймыз ба? Негізі, былай алғанда бізге жаңағы мен енді тек айтатын сөзім әкем. Өйткені пірім әкем, сол кісінің тәрбиесімен өскеннен кейін мынандай нәрсе айтамын да. Үнемі айтып отырады. Қалада жүресің, көпшілік жерде жүрген кезде қазір терезе ғой. Жаңағы кафелердің бәрі асханалардың бәрі терезеден тұрады. Халық жұрт жанынан өтіп барады. Ондай жерде отырып тамақ жеме дейді. Біреудің біреуге көрсетіп отырып тамақ жейтін болса, ана адамның алатын дәрежесі жоқ қой, ол тамақ жей алатын. Біреуде болуы мүмкін, біреуде болмауы мүмкін. Ананың іштей налып қалу мүмкін да. Өзіңде бар жақсы затты көрсетпе деп тұр ғой. Иә, біреудің көңіліне тимеу, бұл әдептілік. Иә. Бұл сон сақтану керек барынша. Бірақ енді біздер қазір жастар енді оны көбісі тәрбие отбасынан ғой. Бірақ оның бәрін тие алмайсың да. Біреу өзінің әшесіміз болса, бүгін сотка алды, мынандай дей салады, біреудің затын алып ше, пайдалы. Ондай нәрсенің негізі кеше оразаның кезінде біреу мысалы қарамен сумен ашып отқан тамақ жеп отқандар бар. Бір дастарханды көрсетеді. Оның барлығы тәрбиеге байланысты негізі, әдептілікті. Біз қазақ негізі әдептілікті ұстамаған, ұстаған халық қой. Біз әдептін ұстайтын болсақ, біздің дәрежеміз арта береді. Бұл нәрсе жаймен деп келер. Мен жүрген жеріме достарыма айтып жүремін, олай істемеңдер, бұлай істемеңдер. Бар нәрсемен шынайылықпен ғана бөліс. Иә, өзіңдікі болса, мейлі енді бір көрсету керек жер болса, көрсету керек шығар. Бірақ енді біреудікін оған жаңа не болу үшін жаңа ол да шабыттанып, ондай дәрежеге жету үшін. Иә. Жақсы, рахмет. Енді сондай-ақ жаңағы ата-бабаларымыздан да қалған сөз бар ғой, жаңағы егер баласы жоқ адамның қасында балаңмен мақтанба дейді да. Ой, менің балам деген көп қой жаңағы, менің жаңағы осында 10 балам бар, бәрі шетінен керемет деп айтпа дейді да жаңағы. Немесе үй жоқ адамның алдында менің Алматыда 5-6 үйім бар еді деме. Көлік жоқ алдың адамда мен жаңағы бір керемет қымбат көлік жүрмін деп, мініп жүрмін деп айтпа деген жақсы сөздер қалған. Енді сұрақтарға, бірнеше сұраққа кезек берсек, WhatsApp-қа өте көп сұрақ келіпті. Саламатсыздар ма, көз тимес үшін қызыл жіп байлап жүру дұрыс па деп келіпті. Қазір көлікке қызыл байлау деген мәселе көп кездеседі. Соны енді өзіміз сұраймыз ғой жаңа, неге байладыңыз? Себебі мақсат қандай дегенде, көзі өтуі мүмкін, көзі тиетін адамның назары сол қызылға түседі, содан қайтады дейді. Назар. Осы қаншалықты рас? Жақсы. Мынау назар түсу мәселесінде бұның негізі бар еді, бірақ жаңа қызылға емес, басқа мәселеде емес. Бұның негізі мына жақта. Кімде-кім күнделікті таңғы кешке дұғаларын оқып жүрсе. Нақты қандай дұғалар айтып өтесіз бе мысалы, ең қажеттілерін?
таңғы кешкі дұғалар, ол бірнеше дұға, мәселен, оны ашып, мұсылман қорғаны кітабы бар ғой. Сол жаңағы мұсылман қорғаны алып, сол жерде таңғы және кешкі уақытта оқылатын әрқайсысын бөлек-бөлек жазып қойған. Енді біздің қазақтың бәрі білетін сүресі сол Фатиха. Аятыл Курсы, Ахлас, Фалях, Насхой, Солармыз, 5 сүре болды. Таңғы кешкі дұғаның әр қайсының басында бұл сүрелер бар. Одан кейін пайғамбарымыздың арнайы да дұғалары бар. Ол тек қана көз тиюден ғана қорғамайды, ол жыннан да қорғайды. Ол біздің жолымыздың болуына да әсер етеді, берекеміздің ашылуына да әсер етеді. Бұл тек қана таңғы кешкі дұғалар бізді бір көз тиюден осындай бір нәрседен ғана емес, оның берекесі өте көп, даналықтары өте көп. Сондықтан мына дұға деп кесіп айтпай қояйық, соның ішіне бүкіл дұғаны оқып жүрсе, ол көп емес. Егер біз ашыман оқитын болсақ, араб тілін білмейміз ғой деп қазір сұрақты қайтадан жолдамас үшін бірден жауап беріп кетейік. Кириллицамен оқыса болады, немесе тіпті оны да емес, сол қазақша мағынасының өзін оқысын. Жаңағы Аллах Тағала әлбетте дұғаларды қабыл етуші ғой. Ең бірінші араб тілін білмесе, кириллицамен оқысын. Не оған тіл келмей жатса, қиналмай-ақ қазақ тілінде оқысын. Бірақ та араб тілінде оқығанға жетпейді ғой әлбетте. Енді шамамыз жеткенінше біз жаңағы қорғану амалдарын жасауымыз керек. Мен айтқым келген мәселе, осындай кешкі таңғы дұғаларды оқыса, жағындай сүрелерімізді оқып алса, сонымен қатар жақсылық амалдарымызбен бағана бауырымыз айтып өткендей жа садақасын беріп жүрсе, жақсылықтар жасап жүрсе деді ғой. Жалпы осындай қорғанатын нәрсенің үйіне Бақара сүресін қосып қойса, мысалы пайғамбарымыз айтқандай, иә мәселен, осының барлығын жасаса, адамның көзі өтсе, өткір адамның көзі өтсе, оған көзі өтпейді адамға қарай, тіпті иесіне қарай қайтады дегенде ғалымдардың сөзі бар. Түсіндіңіз ба? Көзі тиетін адам өзіне қайтып кетеді. Өзіне қайтып кетеді. Осы негізі бар нәрсе кішкене өзгеріске түсіп кетті, сонымен жаңағы білімсіздіктің нәрсесінен ғой, жаңағыдай қызылды байлап қою, сол қызылға түседі, немесе бір жаңа киімге көз моншаққа түседі. Иә, соған түседі, сол көз монша үлкейіп бара жатыр деген секілді өзінің жаңағы психологиялық өзін сендіру, наным сенімдеріне шығып жатқан нәрселер. А бұның негізі хадистегі жаңағындай. Дұға жасап жүрсең, қаншама 10 адам кеп көзін өткізсе де, 1000 адам кеп сізге көз өткізейін десе де, сізге өтпейді. Неге? Өйткені бізде бір бронежилет секілді нәрсе қалыптасты да. Бронежилет қой, былайша айтқанда, иә? Иә, біздің бронежилетіміз. Қорған ғой, қорған. Қорғанымыз. Мұсылманның қорғаны дейді ғой, дұға деген. Мысалы қараңызшы, жаңа қызыл байлап қою деген мәселеде, енді ол былай көзге көрініп тұр, бір сақтайтын секілді көрінгенмен, сол қызыл шүберек өзін жаңағы кірден, батпақтан қорғаймаған қызыл шүберек ол сені қайтып қорғайды дейді мысалы. Ал керісінше жаңа сіз айтып жатқан дұғаларды біз оқысақ, бізге қорған көзімізге көрінбейді, бірақ Алла Тағала қорғап қояды екен, солай ма? Жақсы, келесі сұрақ Шымкенттен дейді, суретке көз тие ма дейді. Сурет арқылы біз жаңа әлеуметтік желілерді қозғадық, сол жерде нақты айттық. Иә, әлбетте. Видео емес, жай сурет. Бір түсе салдым, сала салдым. Сурет арқылы біз өзімізді көрсетіп тұрмыз ғой. Суретке емес, сурет арқылы бізге көз тиеді. Осы жерде жаңағы ғалымдарымыздың бір топ ғалымдарына айтқан жынмен байланысты мәселе осы жерде ашылады. Түсіндіңіз ба? Жаңа көз тию, сурет мына мені танымайтын бір адам көріп отыр, бірақ маған қалай оның көз тиеді деген кезде жындар арқылы орындалады деп жаңа ғалымдар осы жерде айтқан. Заманауи ғалымдардың бір тобы сурет арқылы деген кезде көз тиюдің жындар арқылы орындалатындығына бір дәлел ретінде қолдануға болады да. Жақсы, енді сұхбатымызды ары қарай жалғастыра берейік. Жалпы бұл тақырыптың жаңағы бауырымыз айтып жатыр ғой, шек жоқ деп. Шынында да шек жоқ, қамтайтын сұрақтар өте көп. Бірақ енді соның біз білуіміз керек, тағы бірнешеуін қамтып өтсек. Бағана айтып өттіңіз ғой, бұл көз тию адамды қабірге салатын үлкен дерт. Біз қорқу керек нәрсе деп. Адамды өлімге құштырудан басқа бұның қандай тағы да зияндары болуы мүмкін, осы жайлы айтасыз ба? Біз көбіне байқай бермейтін бір зияндар, мысалы бір адамның есте сақтау қабілеті бірден әлсіреп кетеді да. Түсіндім, иә. Бірақ жасы қатты үлкеймеген, көз тиген болуы мүмкін болған. Адам күнделікті өзін жақсы сезініп жүріп, аяқ астынан, яғни қас қағым сәтте дейміз ғой, аяқ астынан белгілі бір өзгерістер орын алады өзінде. Бірақ ол өзгерістері медициналық себептермен мүлдем байланысы жоқ. Мәселен, бүгін жаңа ғана жақсы еді, бірақ келді үйге, содан кейін бір тек қана жата бергісі келеді. Күшті жұмыс істеймін деп үйге келген кезде мына мәселелерімді жұмыстарымды тындырып қоямын деп келген еді, бірақ оған ешқандай жаңағы нем жоқ дейді ғой, сілеу қошым жоқ. Қошым болмай тұр деген жаңа сөздермен айтамыз ғой, ешқандай бір қызығушылығы болмай қалады, немесе бас айнала беруі мүмкін, ұйқыға тарта беруі мүмкін, немесе бір жүзінде өңінде жаңа белгілер орын алады, жаңа өңіндегі сарғыш тартуы көз тигеннің тағы бір белгілерінен, өңінің сарғыш тартып тұруы, сонымен қатар жаңағы температурасын көтеруі де мүмкін көздің өзі. Қараңыз, тіпті осындай жағдайға дейін алып барады. Осындай себептері де бар. Осыны жаңағы себептерін байқасақ, бірден емдеу шараларына бірден көшуіміз керек. Емдеу шараларын қазір айтамыз. Және зияндарының өзі тағы да бір зияны бар. Біздің
жолумуздун жабылууна дейин алып барат көз тийүү. Түшүнүңүз ба? Сондай болмоо. Мындай маселелер де болуу мүмкүн ба? Мисалы, каржылык проблемалар болуу мүмкүн ба? Немесе отбасылык бир кекилжиңдер көбөйүп кетет го? Болот. Аяк астынан битпейт жаңа кекилжиңдер. Болот. Ол да көз тийүү деген. Отбасы керемет айрандай үйүп аткан киши гана айрандай үйүп аткан отбасы эди. Бүгүн бытчыт болду го деп жатабыз го биз. Сонун баарлыгынын себептери көп болуу мүмкүн, бирок бир себеби осы көз тийүүдөн де болот. Сиздин отбасыңызга бирөө кызыгып, ана жактан караудан мүмкүн да сырттан. Сол кызыгып караудан үй айрандай үйүп аткан отбасыңыздын өзү күл талкан болуп, аз гантай убакыттын ичинде бир нече күндүн ичинде типти ер менен айыл ажырашып да кетүү мүмкүн. Түшүнүңүз ба? Бул да жаңагы көз тийүүдүн себептери. Өзүбүз себеп болуп жатабыз да кээде. Сол өзүбүздүн айрандай үйүп аткан әдемі жұбайымыз бен әдемі қарым қатынасымызды бүкіл жаққа жариялай береміз. Қазір өзі интернет деген өте бір әрі пайдалы әрі зиянды жақтары бар. Жерде бізде жаңа көе қосып кетейік кішкене. Малға көз тиіп, мал қырылып қалу, бұның барлығы өзімізге айқын айтылған дүниелерді қарап тұрсаң. Яғни мен қоса кетейін, сыйлық беру көзді қайтара ма? Осы ғой мәселе. Жалпы мына сыйлықтан бұрын зекет мәселесін айтып кетейік. Біздің қоғамда, өзі қазақ қоғамында садақа және зекеттің екеуінің айырмашылығы бар. Мына жердегі зекет мәселесі ол жылына бір рет айналып келген кезде берілетін және зекет берілудің шарттары ол фиқта қарастырылған. Енді жалпы садақанды бізде қазақ қоғам зекет дейді. Сондықтан жаңағы айтып отқан бауырымыздың мәселесі ол садақа мәселесі, ол проблема жоқ. Оның барлығын жасап отыруға болады. Көлігіңіздің зекеті біреуді жаңағындай күніге ең болмағанда біреуді бір тегін апарып тастасаңыз, бұл көлігіңіз жасаған жақсылығыңыз, иә, мысалға Алланың алдындағы жақсылығыңыз. Үйіңіздің жағындай мәселесі Алланың алдына назар түсу үшін пайғамбарымыз айтқандай, ол үйде Құран оқылып тұрған үй болса, көрдіңіз ба, Алланың назарына түсетін үй болады. Құраныңызды оқып, жаңағы түнгі құлшылығыңызды жасап, түнде Алланың кітабын оқып отыратын болсаңыз, мәселен жаңағы одан кейін үйге қонақ келген кезіңізде сол нәрсені Аллаға және ахиретке иман еткен адам болатын болса, иман етсе кімде кім, онда қонағын сыйласын дейді, көрдіңіз ба? Сол жаңағы қонағыңызды дұрыстап құрметтеуіңіздің өзі Аллаға ахиретке иманыңыз. Бұл да жақсылығыңыз болып саналады. Осындай жақсылықтардың бәрі бізді көптеген жамашылықтардан қайтара береді. Иә, әлбетте. Ол жақсылықтар тек қана жақсылыққа келеді ғой, осынсы. Үлкен бір мәселе бұл. Иә, бағана айтып өттіңіз ғой, бір кісілер болады, көз өткір деп жаңағы. Оны ел білет, көшеміз білетін еді, тұрғындар білетін еді деп. Бәлкім ойлаймын да, сондай кісілерге сол көзі өтіп кетпес үшін бір сыйлық беріп тұру. Ой, атам мәңіз деп жаңа. Енді осы көз қандай кезде өтеді? Жаңа өзіңіз айтқандай қызғаныштан өтетін болып тұр ғой, қызыққаннан қызғаныштан өтеді. Солай ма? Иә. Енді көзі өткір адамның ол қай кезде сұқтанып қарайтынын біз біле бермейміз да. Жалпы сыйлықтың хадиспен алып қарайтын болсақ, тахатту тахаббу деген пайғамбарымыздың хадисі бар. Сыйлық беріңдер, махаббаттарың бір-біріңе артады, оянады деген нәрсе. Енді жаңағы мүмкін ол да бір көзді тоқтатудың себебі болып қалар, сізге деген қызғанышты оятпаудың. Бірақ дегенмен де кесімді бір ғалымның жаңа сөзі немесе пайғамбарымыздың кесімді дәлел болмағаннан кейін бір нәрсені былай айта алмай отырмын. Қарша борап жатқан дейді ма? Жаңа сұрақтарға тағы бір кезек берейікші. Көз тию қызғаныштан дейді. Балаға ата ананың көзі бірінші тиеді деп жатады. Сол қаншалықты рас дейді? Өз баласына, өз ата анасының көзіне тиіп кетуі мүмкін ба сонда? Қызғаныштан көрілмаушылық деген нәрсе, бұл ғалымдардың іштегі, бұл уақи емес, осын түсінейік. Қай ғалымның сөзі болса да, бұл кесімді уақи деген нәрсе жоқ. Өйткені кеше имам Малик айтады ғой, пайғамбарымыздың қабірінің қасында тұрып, тек қана Алланың сөзі мен мына қабірдің иесінің ғана сөзі мәңгілік қияметке дейін дейді. Қалған ғалымның сөзі алынады, тасталынады. Түсіндіңіз ба? Жаңағы бұл себептерінің бірі деп ғалымдардың іштихатымен келген нәрсе, бірақ көз тию мәселесі бүгінгі ғылым оны толықтай 100% түсіндіріп бере алмайтын рухани мәселе. Сондықтан ата-ананың баласына көз тиюі 100% мүмкін. Егер біз қызығып қарайтын болсақ, қызғаныштан емес, қызығып қарайтын болсақ, түсіндіңіз ба? Өз баламызға әдемілігіне тамсанып, сүйсініп қарадық па, ата-ананың көзі міндетті түрде өтіп кетуі мүмкін. Сол үшін өз баламызға да бағана сөздің басында айтып кетті ғой, жаңа бәракаллаңызды айтып отса, әп бәрекелі дегенде, бәракалла немесе жаңа машалла сөздерімізді айтып отыратын болсақ болды. Машалла, бәракалла, бәрекелді. Үш ақ ауыз сөз, сол айтып отсақ, сол бір жігіт айтады да, мен жаңағы өзім бала шағам қатты жақсы көремін дейді, жұмыстан келемін дейді да, жаңағы бір алдымнан жүгіріп шығады дейді әке деп, алып сүйіп сүйіп алып, бар қоғындар деп қуып жіберемін дейді, ұрсып ұрсып көзім тимесін деп ше, сондай жағдай болып тұр ғой. Мынау тағы бір нәрсені қосып кетейік. Бір кісілер өзінің балаларына машалла баракалланы айтпай ақ тфай тфай десем бола ма деген жаңағындай нәрсе болуы мүмкін. Бізде ортада, осы қоғамның ішінде ол нәрсе көп. Біреуге жаңағы қызығып қарап қалса,
көз өтүп кетеди ғой деген нәрсе тұрады да санасында. Сосын тіпай-тіпай жаман бала деп неғып жатады. Бұл тіпай-тіпай негізі кешегі дем салудан шыққан мәселе еді негізі. Түсіндіңіз ба? Бірақ ол сіздің көзіңіздің өтіп кетуіне қорған болады деген нәрсе емес. Көз өтіп кеткеннен кейінгі дем салынатын мәселе еді ол. Түсіндіңіз ба? Сондықтан балаға қарап, тамсансаңыз, бір затқа қарап тамсансаңыз, тіпай-тіпай емес, немесе біреулер жаңағы бүйтіп, жаңағы зат тұрып жатады. Тіл көзім тасқа деп жатады. Тіл көзім тасқа деп жатады. Осының барлығын, артық нәрселердің бәрін тастап, сол 12 ғасырдан бері келе жатқан қазақтың дәстүріне сіңіп қалған әп бәрекелдіміз сол бәракалла машалла пайғамбарды сүннетін деген мәселе. Жақсы, сөзіңіз аузыңызда, Алла разы болсын. Өте жақсы айттыңыз. Хабарласқан көрермен бар екен. Тыңдап отырмыз, қандай сұрағыңыз бар? Алло. Менің сұрағым мынандай. Өзінің бір қыздың көзі тиеді. Бір нәрсені жақсы көріп, немесе қатпаса, сол адам соған көз тиеді. Өзінің туған бауырының баласын жанымай өзі қап соған деп құшақтаған күні барып реанимацияға түсті. Енді сол бір нәрсе істей ала ма өзі? Ол жаман шыққан істемейді. Ылғи енді бір нәрсе істеп отырса бірдеңке айтып не қылады, бірақ сондай кездерде өзі өлмей қалады. Өте жақсы сұрақ. Мысал қараңызшы, мен осыған тағы бір сұрақ қоса кетейін. Егер бізге жаңа қонақ келді деп жатады ғой, сонда таңғалатын нәрсені көргеннен кейін, мынау не деген керемет деп өзінің таңдасын білдіргеннен кейін, біздің қонақ күтіп алушының тарапынан машалла деп айтып қойыңыз, баракаллах деп қосасаңыз деп айту бола ма, болмай ма? Әлбетте сіздің сұрағыңызға екіншіден бірден жауап беріп кетейік. Біз өзімізге зиян өтпеу үшін міндетті түрде айтып кету керекпіз, тіпті ол ренжітеді. Өйткені біз оны зияннан қорғаймыз, оны біз білеміз. Мысалға көз өтіп кету мүмкін. Көлігімізге таң қалып тұрды. Енді баракалла дей салшы деп, оны қазақша тіпай-тіпай деп қой деп жатады ғой. Соның орнына ауыстыра салың жаңа нәрсе болды. Ал жаңа апамыздың айтқан мәселесі орынды. Адам өзі көзім өтсін, осыған бір зияным тисін деп істемейді. Қызығып қарады жаңағы. Біздің де көзіміз өтіп кету мүмкін. Адам жағы біреулерден көз өткір екен деп тек сол адамнан ғана зиянды күтпейміз. Әрқайсымыздан өтіп кету мүмкін де. Сонда кезде пайғамбарымыздың ұсынған жүйесі бар, тәртібі бар, жаңа тәрбиесі бар. Не істейді? Жаңағы көзі өткен адам анық белгілі болса, жаңағы әпкесі мысалға інісіне көз өтіп кетті дейік, ол больницада жатыр. Пайғамбарымыз айтады, терлейтін жерлерін жусын дейді. Терлейтін жерлерін, жаңағы мойын, қолтық асты дегенде, шатасты дегенде, қай жерлер терлейді? Мына тізенің артқы жақтары, сол терлейтін жерлерінің барлығын жуып, су құйып жуу керек, иә? Иә, су құйып жуып, сол су далаға ағып кетпейтіндей астына бір жаңағы тегене қойып, жаңағы леген дейміз ба, тазик дейміз ба? Тазик дей берейікші, бір қоғамның түсінетін тілінде, бір тазик қойып, немесе жаңағы сондай бір ыдыс қойып, соған жуып жаңағы жерлерді. Сол суды бір белгілі бір ыдысқа құйып беріп жіберуге болады. Сол больницада жатқан баланы басынан бастап аяғына дейін соған жаңағы суды құйып жібереді. Көз тию сол сәтте кетеді. Пайғамбарымыз артық ем ұсынбады. Көз тиіп нақты көзі өткен адам екені осы деп біліп тұрсақ мәселен, онда сол адамның жаңағындай терсінген нәрсесін, терлеген жерлерін жуып алып келіп, бастан төмен қарап құятын болса, қоса кетейін, бұл кісі жаңа айтып тұр ғой, енді бұдан қалай тыйылуға болады деп ше. Жаңа әңгіменің басында айтып кетті ғой. Бұл жаңағы есін білетін үлкен кісі болатын болса, барынша бұнда жаңағы қызды қарындасына өтіп кете беретін болса, ол тек қарындас емес, басқа біреуге де өтіп кетуі мүмкін да. Бұның көзімен тілінде зұлмат көп та. Ондай адам негізі барынша дәретпен жүріп, таза жүру, бойын тазарту, қайтадан осы мәселеге қайтып келе беретін дүние. Ішін тазалау керек дейсіз ғой. Тазалап өз өзін солай ұстаса, содан кейін көзінен де рахымдылық, мейірімділік бүйтіп шашып тұрады. Жақсы. Ғұлама ғалым Мұхаммед ас-Садхан адамға көз тию тәжірибеде көбіне төмендегі жағдайларды анықтайтынын айтқан екен да. Енді мәлімет үшін тағы да қысқаша қоса кетейін. Жүрек қағысы жиілейді дейді, иық пен арқаңыз ауырады, күйзеліске түсіп кеудеңіз сығылады, ұйқысыздық пайда болып түнде ұйықтай алмайсыз дейді, бойыңызды қорқыныш билейді, бөлектену жалғыздыққа қашу жиілейді, енжарлық пен жалқаулыққа ұрынып ұйқы басады, медицина нақты диагноз қоя алмайды, денеңізде немесе жүзіңізде ерекше қарадақ пайда болуы мүмкін деп келтіріпті. Осыларды қарап отырсаңыз, былай енді ұйқысыздық басуы мүмкін дегенде енді көп ойлана бермейміз, ойлаймыз бір шаршағаннан кейін шығар, бәлкім бір психологияда бір ауытқулар бар шығар деп қана ойлаймыз. Сөйтсе оның бәрі көз тиюден екен. Бағана айтып өттіңіз ғой, қызыл шүберек болмайды екен, иә? Сосын жаңағы көз моншақ тағу дұрыс емес деп айттыңыз. Сондай ақ мына көйлектің астына түйрекші қыстырып қою. Неге десең, жаңағы көз темірге түседі да көз қайтады деген мәселе бар. Немесе қасқырдың тісінділуі, бүркіттің тырнағы. Киімді теріс кию деген сияқты. Иә, киімді теріс кию. Немесе бір тәуіптерге барып, маған немесе осы бала шағама көз өтпесінші деп жаңағы оқытып,
шығатындар да оқиға бар. Осылары қатысын айтасыз. Бұлардың барлығына қатысты бір ауыз сөзбен тағы да бір. Жоғарыда негізі айтып өткенбіз, бұлардың барлығын, бұл әрқайсын көбейте берсек, ол заттардың қолданатын заттары өте көп. Бұлардың барлығына шариғатымыз біліммен қарайтын болсақ, бұл ислам шариғаты тек біліммен бәріне жауап береді. Білімсіздіктің жолын кесуіміз керек. Ал жағы нәрсенің барлығы бұл неден? Көзге сақтаудан ешқандай шамасы келмейтін қорғансыз нәрселер. Өзін қорғай алмайды. Кешегі аңшының мылтығынан өзін қорғай алмаған қасқырдың тырнағы сізді көз тиюден қорғай ма? Кешегі аңшының мылтығынан өзін қорғай алмаған жаңағы қандай да бір үкім ма, басқа ма, ол нәрсені бәрі өзін қорғай алмады ғой. Енді сіздің жаңағы нәрсеңізді қорғау шамасы келе ма? Көрдіңіз ба? Сондықтан біздер кішкене біліммен қарап, саналы түрде пайғамбарымыздың үйретіп кеткен дұғаларымен, Құранмен емделуді, фатихамызды, ең болмағанда фатиха білмейтін қазақ жоқ, ықылас білмейтін, құл хуалланы білмейтін қазақ жоқ, оны ықыластың атында білмейді, құл хуалла дейді болды, құл хуалланы білмейтін қазақ жоқ, фалах пен насты білмейтін қазақ жоқ. Осы төртеуін күніге ең болмағанда жасап отыра берсінші, сонда көзден аман болар еді. Және бүгінгі технологияның дамыған заманы үйде, YouTube'ta aşığınızda, internette jana qosıp qoyığınızda, Bahara suresini qosıp qoyığınız, bir köp bolsa bir 2 saat oynaydı. 2 saat jana. Kez kelgen waqtta qosqa boladı qoy. Kez kelgen waqtta ba qırtıp dawsın çıqarıp qoyu şart emas. Üydin içinde bir jetkilikti dengeyde, eşkimde titirkendirmeytin de, eşkimge ziyan bermeytin de dengeyde qosıp qoyığınız boldı. Sonmen jağağı ayaqtalad 2 saatting içinde bol. Bul sizge bir aptağa deyin tipti kerek deseniz, qalımların aytqanı var, bir oqılğan Bahara bir aptağa deyin jetkilikti degen. Qanday kerekat. İnşallah. Allah razı bolsın. Endi köz tiyudun aldın aluğa qatıstı biraz шараларды айтып өттік. Енді хабарымыздың келесі бөліміне көшейік. Мұхтар, мәселен, кезінде ата-бабаларымыз біреу ауырса тұз кесері болды деп тұз бере берген ғой, жаңағы тұзды су беріп сөйтіп емдеген, иә. Жаңа далада аяғы жараланып қалса құм себе сап, топырақ себе сап. Енді оның бәрі жаңағы халық ем ретінде өз кезінде ол бір қолданыста болды. Біраз адам себеп болды емделуге. Алайда қазіргі уақытта мынандай да бір диагноз бар екен да, мәселен, бір адам егер жалқауланып үйінен шыққысы келмей, ешқандай жұмыс істегісі келмесе, өз-өзіне маған көз тиген деп жаңағы алдай салады, жыл жауып қоя салады деген, немесе баласы екінші сыныпта қайттан қалып қалды бір жылға, бұған көз тиген, бұл содан кейін шығар деп. Ал жаңа мен оқытпадым ау, мен де жаңағы мұғаліммен қатар үйде бір дәрісімді беруім керек пе деген сияқты, сол өзімізді бір алдайтын сияқты емес пе, қалай ойлайсыз осындай нәрселерді? Оның бәрі қалай ажыратамыз? Алдамшы нәрселер ғой, өз-өзін алдау. Мысалы айтатын, ауыр, мен қазір басым ауырып тұрсаң ауырасың. Ауырмаймын деп жүрген адам ауырмайды ғой. Мен өзім сондай, мысалы мен қазір сахнаға, қазір күніге біз тойға барамыз. Иә. Мыңдаған адамның алдында шығып өлең айтқан кезде, ой, мына баланың бір мықтысын ай, мына бұл не деген билеп, жаңағыдай керемет болып айқайлап өлең айтқан, не деген дауыс деп айтқан кезде қарап тұрсаң, көз өтіп кетеді. Мен оны сеземін, оны көз өтіп, сол кезде ортаға шығамын да, жаңа дәретпен жүремін. Осы мен өзім қорғанымды айтып өтейінші, маған өтпей жүрген көздің қорғанын айтып өтейін. Өйткені біріншіден әке шешенің дұғасы бар, әке шешенің дұғасы балаға қорған. Одан кейін жаңа аталарымыздың жасап жүрген, өзіміз ұстаздардың, рухани ұстаздарымыз жасап жүрген дұғасы бар. Сол мысалы тойға шыққан кезде, концертке шыққан кезде қорықпай шығамын, маған тимейді көз деп. Мен ешқандай көзден не алмаймын деп кәдімгі дем салып аламын да, өйткені әке шешем дұғасы бар, бәрі жан жақтан қоршап қойған. Аятыл күрсіңіз бар, аятыл күрсіңіз бар, дәретпен жүруім бар, күнделікті намазым бар, тағы да қоспа намаздарым бар. Жаңағы соның барлығына айтты ғой, солардың бәрін орындасаң таза жүресің. Ортаға шығып тұрып кәдімгідей көзететін де адамдарды біліп отырасың, көзі бүйтіп бітеп саған үңіліп отырады кәдімгідей. Билемейді, ортаға шықпайды, әңгіме просто саған қадалып отырады, адамдар байқап қаласың да, солардың көздерін шолып өтемін ғой. Сол кезде жаңағыдай мән бермесең, иммунитет дейді ғой, жаңағы иммунитетін күшейтіп, адам өз өз адам иммунитетін күшейту өзінің қолында. Жақсы, рахмет аға. Енді мынандай да бір сұрақ түсіпті. Ассалаумағалейкум. Түсте ит қапса көз тиген дейді, сол рас па дейді? Ит қапса да көз тиген бола ма сонда? Түстің барлығы негізі түске сенуге болмайды негізі. Түсті ол шайтандар негізі жындар әлемінде үш түрлі болып келуі мүмкін ғой. Түс деген нәрсеге біздің түс түлкінің боғы дейді ма? Түс түлкінің боғы деген рас нәрсе ол. Жалпы шариғатымызда түспен үкім алынбайды. Түспен үкім алынбайды. Қазақта оны әдемі жеткізіп қоя салып, түс түлкінің жаңағы нәрсе деп қойды ғой. Яғни түсті ит қапса көз тимеген оған.
Ол өзін жағындай, ол өзін алдау. Жағыз, сіздің мәселеңізді бір толықтырып кеткім келеді, жаңа қойған сұрағыңыз мәселесінде. Біз өзімізге бір вакуум дейміз бе, қалай өз сондай нәрсе жасап алып, қорқып, бүкіл жаңа көшеге шықпай, немесе адамдармен араласпай, осындай нәрсені жасауға болмайды. Ананың көзі өтіп кетеді екен, мынаның тілі өтіп кетеді екен, ананың зиян тиіп кетеді екен. Негізінде бізге қорғауға Алла Тағала жеткілікті. Өзіміздің шамамыз келгенше жаңа нәрселерімізді жасап алып шықсақ болды. Тәртіппен, жүйемен өзіміздің үйреткен Алла Тағаламыздың елшіміздің үйреткен нәрсесімен жүрсек, одан кейін қорқудың қажеті жоқ. Ал одан кейін бір нәрсе келіп жатса басымызға, егер жаңағы біз бәрін дұрыс істеп басымызға бірақ сонда да бір нәрсе келіп жататын болса, онда білейік, Алла Тағала Құранда айтады, ол өзіміздің күнәміздің кесірінен ғана болды. Түсінікті. Бағана сөзіңіз аузыңызда көз тиюдің бір белгісі адам сарғаюы мүмкін дедіңіз, иә? Оны айтып өттік. Сондай құмырсқалардың үйге қаптауы да көздің тию белгілеріне жата ма дейді? Дәл ол нәрсені мен ғалымдардың кітабынан оқымадым, ал менің оқыған кітабым өте кішкентай ғана, ол көптеген кітаптар, сондықтан бұл нәрсе бар немесе жоқ деп еш нәрсе айта алмаймын. Жақсы. Енді көз тию мен сиқырды қалай ажыратамыз дейді, енді егер осыған қатысты қысқаша бір көз тию мен сиқыр мәселесінде бұны жаңағы дем салушы кісілер бар ғой, сол дем салушы кісілерге барған уақытта ол кісілер жақсы ажыратады. Ол жаңағы ішіндегі жынның жаңағы сөйлеуі мәселесімен болсын, басқалай мәселемен болсын, жаңағы сол кісілерге қарай білімді жібергеніміз дұрысырақ. Қазір мынандай мәселе ғой, мысалға біреуге мына жерде отырған бір екі кісі отыр делік, бір қыз бала отыр, бір ер бала отыр делік, ер балаға көз өткен, қыз балаға сиқыр жасалған дейік мәселе. Бұл екеуін ара жігін ажыратып беру үшін мына жерде отырып мен бір үкімді ғана айта салсам, бір фатуаны, мынандай екеуі мындай айырмашылығы бар деп, онда ол келесі үшінші адамда көзде болуы мүмкін, сиқырда болуы мүмкін. Үлкен ғалымдар сондықтан дем салатын кісілерге қарай жібергеніміз жақсы, барлығына бірдей диагнозды қоя беруімізге тағы болмайды. Жалпы керекті оның жаңағы көз тиюдің керекті жаңа нәрселерін айттық қой, мысалы белгілерін айттық, сол нәрсемен ажыратып басқа сиқырдың белгілері оған ұқсамайды мәселен. Сиқыр ол өзін жаңағы мүлдем жоғалтып қою, өлімді көбірек айта беру, көрдіңіз ба, жаңағы өлімді көп айта береді. Көшеге шықса сиқыр жасалған бір кісіні, әйел кісіні көрді, көшеге шыққан кезде автобустарды, көліктерді көрген кезде шыңғырып қашатын мысалға. Бұл көз тиюдің белгісі емес, бұл жаңағы жындармен байланысты сиқырдың мәселесі. Сиқырдың белгісі. Жақсы, рахмет, Алла разы болсын. Енді мынау көзді тиюдің алдын алудың көп деген шараларын айттыңыздар. Соның бірі жаңағы Алладан жалбарынып дұға жасау. Екіншісі жаңа айттыңыздар, таңғы кешкі дұғалар, оның ішінде ықылас фалақнас, аятыл күрсі, үйге бахараны қойып қою. Үнемі жаңа таза жүру, дәретпен жүру, жақсылық жасап жүру, немесе фатиханы оқып жүру дегендей мәселелерді айттыңыздар. Енді балаларға қатысты ойсақ, балалар енді нәресте болғандықтан, әлі жасы белгілі бір деңгейге жетпегендіктен олар өздеріне қатысты дұғаларды оқи алмауы мүмкін. Сол кезде ата-анасы олар үшін дұға оқып беруіне бола ма? Жақсы, негізі сөздің басын айтқанымыз, иә, әлбетте дұға оқып беруіне болады. Бала мен ата-ананың арасына байланыс Юсуф сүресінде өте күшті келтірілген. Құранда негізінде көз тиюге байланысты белгілі бір аят жоқ, бірақ осы айтылатын Яқуб алейхиссаламның жаңағы Юсуфтың бауырларына айтқан сөзі көз тиюдің бір дәлелі деп имамдарымыз, ғұламаларымыз тәфсірді кітаптарында келтірген. Мәселен, қараңыз, Яқуб алейхиссалам Юсуф бала кезінде, білесіз ғой, бауырлар құдыққа тастады, бұл қиссасын жалпы барлығы біледі. Енді білмеген кісілер оқып алса, өте керемет қисса, тәрбиесі өте мол. Сонда Мысырға кетті ғой, Аллах тағала Мысырға алып кетті оны. Ол жақта кәдімгідей үлкен патшаның қасындағы уәзір қылды, бүгінгі тілмен айтсақ финансовый министр қылды, иә. Сол жаққа өзінің балаларын жіберіп жатыр. Не үшін жіберіп жатқан кезде Юсуф алейхиссаламның бір анадан туылған Бениамин деген бауыры бар еді, соны Юсуф өзінің қасына алып қалады да, түсіндіңіз ба? Сол әкелері енді балаларымды, баламды алып келіңдер деп жаңағы өзінің басқа қалған балаларын жіберген еді, он баласын, түсіндіңіз ба? Сонда мынандай сөз айтады, балаларым, сендер Мысырға, яғни қалаға бір есіктен кірмеңдер. Аятта осылай келді, бір есіктен кірмеңдер. Яқуб алейхиссаламның балалары бірінен бір өткен сұлу еді, тек қана Юсуф емес. Яқуб алейхиссаламның балалары бірінен бір өткен сұлу болатын, ал Юсуф солардың барлығын қосқан кезде сұлулықтары Юсуфтың сұлуына жете алмайтын дәрежеде. Түсіндіңіз ба? Сонда жаңағы Яқуб алейхиссалам осы мәселені көрді да, бір есіктен кірмеңдер, әрқайсың бөлек бөлек есіктен кіріңдер. Не үшін деген кезде ғалымдар үш жерден шығарып айтады, оның даналығы өте көп. Көз тию мәселесінде шығарады. Әдемі балалар бір топпен келе жатқанда бір әкенің балалары екендігі көрініп тұрады.
Көрдіңіз ба? Сонда мынау не деген керемет сұлу балалар деп бір әкенің жаңа балалары деп осылай қараса, содан тамсанады ғой, қызға да сол нәрседен көз етуі мүмкін. Бір. Екіншіден жаңағы өте ірі-ірі жаңа азаматтар кіріп келатқан кезде олардың жағындай бағана өзіңіз айтқандай бұл жігіттері ірілені осыдан да қарап көз етуі мүмкін. Жалпы негізінде біраз мәселелер бар, немесе қызғаныш оятуы мүмкін, жаңағы әскерлері сендерді ұстап алуы мүмкін дегенде қауіптер болған. Соның ішінен шығарып алатынымыз ата-ана баласына қорған болуы керек, көз тию тек бүгінгі заманда пайғамбарымыз келгеннен кейін ғана пайда болған мәселе емес. Бұл анау ықылым заманнан Адам алейхиссаламнан бері келе жатқан мәселе. Енді Яқуб алейхиссалам баласын сақтандырғаны секілді балаларын, біз де балаларымызды сақтандырып отырайық. Мысалға, үш баламыз, төрт бала, отырысқа бара жатқан сәтінде болсын, немесе көшеге шығып бара жатқан кезінде болсын, олардың жа әдемі киіну мәселесінде, егер керемет әдем болып кетіп бара жатса, ең болмағанда дұғамен шығарып сал балаңды. Ең болмағанда дұғасын оқып шығарып сал. Кішкентай балаға ғана мәселе емес, Яқуб алейхиссалам үлкен балаларын өзін қорғап отыр, түсіндіңіз бе? Сондықтан кішкентай кезінде мен қорғадым, енді осы жағы шамам келгенше Фатиханы оқып үрлеп отырдым, өскеннен кейін өздерің біліңдер деген нәрсе болмайды. Ата-ананың осы мәселе үлкен мәселе негізінде, баланы кішкентай туылғаннан бастап бізде көзінің ортасына тастаймыз ғой. Жолдас балдар көбінесе жазғанда өнерде болғаннан кейін Ваншадан шарайын деп атыр едім. Келіңдерші, өлең айтып тұрып, шулатып тұрып, мыңғырық адам сол баланы үйден шығарған, әлі ол қырқынан шықпаған бала, үйіне алып келеді де, мыңғырық адамға дастарханға жайып, тамақ беріп, сол нәрсені тоқтату керек дегенше, осы нәрсе. Қанша жылыс болдырмай деп, олай істемесеңдерші, бала әлі қырқынан шыққан жоқ қой. Оны көруге де болмайды, оның қасына жақында бола алмайды. Сосын келіңдер, беташар болады ғой бізде. Беташардың үлкен мәселе бар. Бұл жерде мен аталарымнан сұраған кезде, андай беташарды мыңғырық адам жинап алып келін бетін ашуды онда қырқынан шығу деген бар екен келінді де жария қылып жасау оған да көз тию керек көз тиіп кету мүмкін да сол сияқты өзінің әулетінен ғана беташар жасап баланы кішкентайынан туылғаннан бастап көзден сақтау үшін қырқынан шыққанша үйінде сақтап отыру жаңағы дұғасының демін салып жаңағы бақыраңды қойып барынша сақтау керек болып тұр ғой қарасы сондай нәрсені көп қарамайды да біздің жастар айтып жүремін оны осы пікірді сіздің қорытынды пікірінде қабылдайық өйткені эфиріміздің аяқталған санаулы минуттар қалды екен жомарт мырза мына нәрсеге мына нәрсені тағы бір шегелеп айтып кетсек біз жаңа хабар барысында айттыңыздар кішкентай баланы 40 күнге дейді бір екі айға дейін енді бала өсіп алғанша көп адамға көрсетпей енді ол дұрыс иә екінші мәселе баланы әлеуметтік желіге шығару дұрыс емес дедіңіздер. Біз енді баланы шығармаймыз деймін да, керісінше өзіміз шығып кетеміз ғой жаңа. Бұл жағы қалай болады? Осының бір бәрін қамтып, көз тиюдің алдын алуға біз қазіргі уақытта осы әлеуметтік желінің буы былай бұрқырап тұрған уақытта не істеуіміз керек? Біз енді қазір айтамыз, айтқанмен ол халық өзінікін бәрібір, әркімнің өзінің принципі бар, өзінің ұстанымы бар, өзінің көзқарасы бар, оның барлығын жасай береді. Ол бірден ешкім тоқталып кетейін деп жатқан жоқ. Сондықтан сондай кісілерге айтарымыз, балаңызды шығарғыңыз келіп тұр ма, өзіңізді шығарғыңыз келіп тұр ма, жарайды, келсек, жаңағы өзіңіз соған енді жаныңыз сүйіп тұр екен, бірақ балаңызға жанын ашсын. Өзіңізге жаныңыз ашсын. Сондықтан жаңағы басынан бері қайта-қайта айтып жатқан емдік жаңағы алдын алу шараларының барлығын қазақ айтады ғой, ауырып ем іздегенше ауырмаудың жаңағы аурудың жолын іздеп. Сол нәрсенің ертең көз тиіп жатқаннан гөрі жолының бәрін айттық, сол жолдың бәрін қолдансын да, сосын бисмилла жаңағы шыға берсін, ешқандай Алладан басқа ешкімнің жаңағы зияны өтпейді. Ассалаумағалейкум адамға көз тигеннен кейін жасалатын жөн жоралғылар сүннет бойынша деп енді оған бағана тоқталып өттіңіз. Енді бір ауыз сөзбен көз тидірмеу үшін не қандай шаралар жасап жүру керек соны қысқаша бір тоқталып өтсеңіз. Біріншісі деп. Иә, біріншісі таңғы кешкі уақыттағы дұғаларды тастамау. Екінші, оның ішінде сондай керемет дұғалар бар, әрқайсысын бөлек-бөлек айтпай қояйын, әрқайсысы бізге нұр қалып тастыратын дұғалар. Екіншісі жаңағы Құранның ішіндегі Фатихамыз, Аятул Курсиіміз, Ихлас Фалах Насымыз, осы жағы оқып, өзімізді денемізді сүртіп отыру, баламызға да сол нәрсені оқып отыру. Сонымен қатар жаңағы барынша жұрттың қызғанышын оятпайтындай, көре алмаушылығын оятпайтындай, қызығушылығын тудырмайтындай нәрселерге қарай шамамыз келгенше соған ұмтылып тұру. Енді шамамыз келсе, бірақ біз өзі сондай халықпыз ғой, жақсы көреміз өзіміздегі жақсылықты. Иә, әлбетте Алланың берген жақсылығын да көрсетуіміз керек, оны көрсетпей байлығымыз бола тұра жыртық-жыртық кимей жүруге болмайды. Сондықтан иә, оның бәрі көріну керек, бірақ алдын алу осындай шараларын жасайық. Ең болмағанда айтарымыз, пайғамбарымыз айтады ғой, Фатиха мен Бақара сүресінің ең соңғы екі аяты Әмәна Расул, бір әрпін болса да оқып Алладан дұға қылсаңдар дұғаларыңа жауап береді дейді. Алладан дұға қылып
жалбарынып, Аллахым мені тіл көзден сақта деп жүрсек, еш нәрсенің де зияны тимейді иншалла. Жақсы, Алла разы болсын пікірлеріңізге. Алла Тағала сіздерді, біздерді көз тиюден сақтасын. Амин. Құрметті телекөрермендер, осымен хабарымыз аяқталды. Бүгін бізде қонақта болған дінтанушы Жомарт Кершеев және әнші Мұхтар Ханзада. Бүгінгі бағдарламамызда айтылғандай, көз тию ақиқат екен. Сол себептен кез келгеніміз бұл дерттен, бұл індеттен әрдайым сақтанып, дұғада жүруіміз керек. Алла Тағала кімді тура жолға салса, оны адастырушы жоқ, ал кімді адастырса, оны тура жолға салушы жоқ дейді. Сол себептен Алла Тағала баршамызға тура жол берсін, Алла Тағала баршамызды сақтайсын дейміз.